Дина Нұрпейісова атындағы Халықтық музыка академиясы Атырау музыка колледжінің негізін қалаушылардың бірі ұлағатты ұстаз Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі Нариман Сиражевтың 80 жылдығына орай еске алу кеші ұйымдастырылды. Кешке ұстаздың оқушылары сыйлас үзеңгілес әріптестерімен Атырауда кәсіби қобыз класының негізін қалаушы Раушан Нұрпейісова мен Нариман Сиражұлының жұбайы Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі Рахимаш Найзекенова арнайы шақырылды. Мұнайлы аймақта кәсіби аспаптық музыка өнерін дамыту зор үлес қосқан Нариман Сиражевті еске алу шарасында жеке орындаушылар мен қобызшылар ансамблі бірнеше шығарманы орындады. Нариман Сиражұлының ұстаздық жұмысының тағы бір саласы ол ғылыми әдістемелік еңбектері болатын. Бүгінгі кеште ұстаздың шығармаларына жинақталған қобызға арналған күйлер мен этюдтар, қобызшылар ансамбліне арналған шығармалар атты екі бөлімді оқу құралының тұсауы кесілді. Бөлімнен тұратын жинақ шығардық. Бұл фортепиано және қобыз және фортепиано аспабына арналған шығармалар. Бұның ішінде сирек ойналатын ансамбльге лайықтаған шығармалар маңыздылығы бұл оқулықтың және де домбыра күйлерін қобызға түсірген ағай лайықтап. Бұл дейтін өте керемет жинақ және де маңыздылы сода бұл біздің студенттеріміз үшін, балалар музыка мектебінің оқушылары үшін жалпы өнер адамдар үшін құнды. Сондай-ақ еске алу кешінде бірінші облысты қобыз сазы атты қобызшылар байқауы да қорытындыланды. Жалпы конкурс жас ерекшеліктері бойынша екі топқа бөлініп, прима, қыл, альт, бас қобыз номинациялары бойынша жүргізілді. Байқауға Жылой, Мақат, Исатай, Құрманғазы, Махамбет аудандарынан барлығы 40-қа жуық үміткер қатысты.